ковид 19 дерті бойынша облыста тәуелік ішінде 153 елу үш дерек тіркелген он мыңға жуық адам сауығып шықса 276 адам қауіп тіндеттен көз жұмды коронавирус инфекциясының таралу қарқыны бойынша басқазастан қазақстан облысы қызыл аймақта екпенің маңыздылығын сезінген батыс қазақстандықтар емханаларға барып жатыр бүгінгі мәлімет бойынша облыста 32937 адам вакцинаның бірінші компонентін ал 8408 адам екінші компонентін алған екпе салдырған адам саны 40 мыңнан асады аймақта 30 вакциналау пункты бар екпе салу кабинеттерінің жұмыс кестесі сағат таңғы тоғыздан кешкі алтыға дейін Алдынала жазылым арқылы демалыс күндерде жұмыс істейді толық ақпаратты 24 55 22 телефон нөміріне немесе 109 бірінғай кол орталығынан алуға болады бұдан бөлек орал қаласында көшпелі екпе салу бригадалары орын мекемелерге арнайы барып екпе салу жұмыстарын жүргізет. ал ауыл елді мекендерге жылжымалы екпе салу бригадалары барып нет білдірген тұрғындарға вакцина салып жатыр